Зина жасаған әйел зинақорға тұрмысқа шығады дейді. Бірақ мен зина жасамағам. Күйеуім зина жасапты бұрын дейді. Кеше білдім дейді. Яғни сұрақ қоюшы қарындасымыз ба, әпкеміз ба, немесе апамыз ба, не деп жатыр? Бізден уағыздарда кең тарап кеткен, дұрыс па? Зина ол қарыз. Егер сен зина жасайтын болатын болсаң, сенің қызыңнан немесе балаңнан қайтады деген секілді, әйтеуір бір ұрпағыңнан қайтады деген секілді. Мен дауысым естіліп отыр ма инстаграмдағыларға? Әлде естіліп отқан жоқ па? Дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр екен. Кеттік. Уағыздарда сондай не тарап кеткен. Егерде қызың сен зинақор болатын болсаң, қызыңнан әйтеуір ұрпағынан қайтады деген тарап кеткен. Ол имам Шафиидің өлең жолдарынан еніп кеткен, уағыздарға қолданып кеткен. Білесіздер, уағыздарда кейде жамандықтан қайтару үшін сондай эмоция араласып осындай бір үкімдер айтылып кетеді. Бірақ оған фихи, шариғи баға беретін болатын болсақ, ешқандай негіз жоқ. Яғни өзіңнің туған туысқандарының, өзіңнің ұрпағынан қайтпайды сен зина жасасаң. Неге? Өйткені біреудің күнәсіне біреу жауап бермейді. Исламда солай. Және де кең тараған мәселелердің бірі қандай ол? Құран кәрімде Алла тағала зинақор зинақорға үйленеді, пасық пасыққа үйленеді, таза ерлер таза әйелдерге үйленеді деген аят бар, ашық аят бар, дұрыс па? Осы аятты да енді уағыздарда немесе кейбір дін жолында жүргендер түсіндіру барысында қателікке барып жатады. Яғни сен зина жасадың ба, міндетті түрде зинақор қызға жолығасың. Сен зина жасадың ба, міндетті түрде зинақор еркекке жолығасың. Яғни зинақор зинақорға тұрмысқа шығады, үйленеді деген мағынада уағыздар тараған. Ал енді шариғи үкімде, фихи үкімде келетін болса, қалай оның үкімі? Құран кәрімдегі аятқа тәпсір берген ғалымдар, мысалы үшін Ибн Касир болсын, мысалы үшін Құртуби болсын, көптеген муфассир ғалымдар былай деп тәпсірлейді оны. Егер де адам зина жасаса, және де жасаған зинасына тәубе етпесе, осы ісімен мақтанатын болатын болса, сондай еркектер зинақор қызға жолығуы мүмкін деген. Түсінсіздер ме? Өздері секілді. Бірақ ол нақты зинақор қызға үйленеді демеген, мүмкін ықтималдығы бар деген. Аятты солай тәпсірлеген. Ал егер қыз бала тәубе еткен болатын болса, немесе жігіт тәубе еткен болатын болса, тәубе етуімен Алла тағала Алла қаласа оның күнәсін кешіреді, өткен күнәсін, жасаған несін, үлкен күнәсін кешіреді. Енді бұл болашақта тұрмысқа шығатын кезде, немесе үйленетін кезінде зина жасамаған адамға үйленсе немесе тұрмысқа шығатын болса, бұл Құран кәрімдегі аятқа сәйкес келіп қалды. Құран кәрімдегі аят бұған қарама-қайшы келіп тұр. Алла тағала зина жасағанға зинақор деген, таза адамға сәйкесінше зинақор емес деген, енді қалай бұл деген секілді мәселеге тікелей жауап берілмейді. Жаңағыдай муфассир ғалымдардың сөзімен жауап беріледі. Яғни тәубе еткендер, және де бұл тәубе етпегендер, және де бұл ісімен мақтанатындарға мүмкін сондай ненің жолығып қалуы, зина жасамаған, зинақор қыздың немесе ердің жолығып қалуы мүмкін деп түсіндіріледі. Түсіндіңіздер ме? Яғни міндеттілікті білдірмейді. Құран кәрімде сыртқы мағынасына қарағанда міндетті болып келетін аяттары бар. Мысалы үшін жеңдер, ішіңдер деген секілді, мысалы, немесе қарыз алған кезде оны жазыңдар деген секілді. Бірақ ол міндеттілікті білдірмейді. Сол секілді бұл аятта міндетті түрде зинақор еркек зинақорды алады деген нәрсені білдірмейді. Түсіндіңіздер ғой?